Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар топтамасы, студияда Аслан Ертісбаев, алдымен аңдатпа. Шығыс Қазақстан облысы сары аймаққа енді. Бұл қолданыстағы шектеулерге бірқатар жеңілдіктер енгізуге мүмкіндік береді. Қалалық мәслихаттың кезектен тыс сессиясы өтті. Онлайн режимдегі жиында Семей қаласының 2020-2022 жылдарға арналған бюджеті туралы шешіміне өзгерістер енгізу мәселесі қаралады. Қарағайлы шағын ауданында 24 жаңа пәтердің кілті табыс етілді. Тұңғыш президент күні халықтың әлеуметтік осал топтары, көпбалалы отбасылар мен жетім балалар баспаналы болды. Облыста коронавирус инфекциясына шалдыққандар саны азайды. Ортақ күш-жігерімізбен тұрғындардың жоғары жауапкершілігінің арқасында COVID-19 инфекциясының таралу деңгейін төмендете алдық деп жазды облыс әкімі Даниал Ахметов әлеуметтік желідегі парақшасында. Ең бастысы, облысымызда коронавирусты оқшаулау орталығы арқылы вирустың жұқтыру тізбегін бақылау және тосқауыл қою жүйесі құрылды. Бірінші қарашадан бастап медэпитоптар инфекциясының 3500 ошағында байланыста болған 21618 адаммен жұмыс жүргізді. Сондай-ақ вирусты уақытылы анықтап, емдеу үшін қолданыстағы 13 ПТР зертханасына жергілікті бюджет есебінен қосымша 6-ауын қостық. Алдағы күндері тағы біреу ашылады. Осы және басқа да шаралардың арқасында коронавирустың сары аймағына кірдік. Бұл қолданыстағы шектеулерге бірқатар жеңілдіктер енгізуге мүмкіндік береді. Алайда індеттен әзірге вакцина жоқ, сондықтан коронавирустен ең сенімді қорғаны сақтық шаралары мен әлеуметтік қашықтық болып қала бермек, деді облыс басшысы Даниал Ахметов. Бүгін Шығыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің нөмір 25-ші қаулысы шықты. Онда шектеу шараларының 17 желтоқсанға дейін ұзартылғандығы айтылған. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облысы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің өкілі Талғат Тұңғышбаев баспасөз мәслихатында айтып берді. Ол алдымен облысымыздағы коронавирусқа байланысты эпид ахуалға тоқталды. 1 қазан мен 1 желтоқсан аралығында облыс бойынша 166 мониторингтік топ 4202 рейд жүргізіп, 10375 нысан қамтылды. 1556 нысанда санитарлық талаптарды бұзу фактілері анықталған. Әкімшілік кодекстің 425-ші бабына сәйкес 1230 айыппұл салынған. Бүгінде шектеу және өзін-өзі оқшаулау режимін сақтай отырып, инфекцияның таралу тізбегін бұзуға мүмкіндік беретін алдын алу шаралары бойынша жұмысты жалғастыру өте маңызды. Атап өтерлігі, облыстың сыртқы шекараларындағы кіріп шығуды бақылайтын санитарлық бекеттердің жұмысы әлі де жалғаспақ. Бүгінгі жаңа қаулыға сәйкес біраз жеңілдіктер жасалған. Фитнес орталықтар, моншалар мен сауналардың толтырылуы 50%-дан аспауы тиіс. Кітапханалар, мұражайлар жұмыс күндері қайта ашылады. Ғимараттардан тыс орналасқан мұз айдындарына киім ауыстыру және келушілерге арналған үй-жайларды жаба отырып жұмыс істеуіне рұқсат етіледі. Медицина орталықтары, тіс емханалары алдын ала жазылу бойынша жұмыс істейтін болады. Эпидемиологиялық ахуалға сәйкес бизнес өкілдеріне қойылған шектеу шараларын жеңілдік жасалынды. Оған соңғы шықтың қаулы дәлел. Осы қаулыға сәйкес бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің белгіленген санитарлық ережелерді, алгоритмдерді күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режимді сақтай отырып, қоғамдық тамақтану объектілері, демалыс және мереке күндері қызметін тоқтатып, жұмыс режимі 7-ден 24 сағатқа дейін созылатын болады. Шығыс Қазақстан облысында коронавируспен күресу мақсатында құрылған мониторингтік топтардың жұмысы жалғасуда. Облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған бұл топ аймақтың бас санитарлық дәрігері бекіткен талаптарының орындалуына бақылауда. Тексеру жұмыстары қала тұрғындары мен кәсіпкерлік нысан иелерінің арасында жүргізілуде. Коронавирустың таралуының алдын алу мақсатында бас санитар бекіткен талап барлығына ортақ болғандықтан оны орындау жалпыға міндет. Бұл жолы мониторингтік топ мүшелері рейдтік шараларды түнде жүргізді. Нәтижесінде түнгі уақытта қызметі қызып, келушілерді бекітілген уақыттан тыс мезгілде қабылдап жатқан орын анықталды. Дәл қазір өздеріңізде куә болдыңыздар, Royal Bee Өскемен қаласындағы ойын сауық мекемесінің ашық тұрғанын және де біз барлық қала тұрғындарын шақырамыз. Бұның барлығы ең бастысы біздің өзіміздің денсаулығымыз, сондықтан ереже барлығына ортақ.
Облыс орталығында бір күнде 80 нысан тексерілді. Демалыс күндері жұмысын тоқтатпаған қаладағы автокөлік жуу мекемесінің біріне 319 470 теңге айыппұл салынды. Ал санитарлық нормаларды сақтамаған сауда орындары мен гүл сататын дүкен иелеріне салынған айыппұлдың жалпы сомасы 208 350 теңге. Бас санитар белгілеген талапқа сәйкес қоғамдық тамақтану орындары, ойын-сауық мекемелері қызметін жұмыс күндері кешкі сағат 22-ге дейін жүргізуі тиіс. Ал демалыс және мереке күндері келушілерді қабылдауға рұқсат жоқ. Қаулыны елемей ережені бұзғаны үшін кәсіпкерлік нысан иелері ғана емес, келушілер де айыппұл арқалайды. Ереже бұзған объектілер үшін әрине мынау полиция қызметкерлерімен материал толтырылады және олар арнайы сізге жолданатын болады. Сондықтан шектеу шараларында айтылған қағидаттарды ескеріп, қоғамдық орындарда бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтап, өзіңізді және жақындарыңызды қауіпті дерттен қорғауға үлес қосқаныңыз абзал дейді мониторингтік топ мүшелері. Эльмира Жүсінбекқызы, Қуаныш Амантайұлы, Руслан Ахматалиев. Өңіріміз сары аймаққа енгенмен коронавируспен күрес тоқтаған жоқ. Қаламызда мониторингтік топтардың жұмысы жалғасуда. Арнайы топ санитарлық талаптардың орындалуын бақылауда. Олар сауда орындары мен қызмет көрсету нысандарын назарға алған. Сондай-ақ мейрамхана мен кафелерде тексерілуде. Оның мақсаты тұрғындарға коронавирустық инфекцияның таралу қаупінің жойылмағанын, ал ұсынымдардың орындамағандардан әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын еске салу. Қаламызда өткен аптадағы қарқынды жұмыстардың нәтижесінде жасырын түрде түрлі шаралар ұйымдастырған бірнеше мейрамханалар мен кафелер анықталған болатын. Жедел топтың мүшелері солардың біріне кезекті мәрте барды. Сондай-ақ қаламыздағы сол жағалаудағы мейрамханаларды аралады. Рейд барысында қоғамдық орындардың көбі жабық тұрғаны анықталды, ал ашықтары жұмыс істемейді. Бүгін құқық қорғау органдарының өкілдерімен қаладағы мейрамханалар мен кафелерге кезекті рейд жұмыстары жүргізілді. Рейд нәтижесінде ешқандай құқық бұзушылық орын алған жоқ. Қалада жұмыс істеп тұрған мейрамханалар мен кафелер анықталған жоқ. Семейде қоғамдық көліктерде тексеріліп, санитарлық талаптардың орындалуы қадағалануда. Мысалы, қаламызда 30 қараша күні шектеу режимін бұздың бір оқиғасы тіркелді. Арнайы топ мүшелері нөмірі 28 автобуста маскасыз отырған қала тұрғынына айыппұл салған. Оның мөлшері 41670 теңге құраған. Атап өтерлігі, мониторингтік топтың жұмысы алдағы күндерде жалғаспақ. Енгізілген өзгерістерді ескере отырып, Семей қаласының 2020-2022 жылдарға арналған бюджеті 70 миллиард 348 миллион теңгені құрайды. Бұл туралы қала әкімі Ермак Сәлімовтің қатысуымен онлайн форматта өткен қалалық мәслихаттың кезектен тыс 59-шы сессиясында айтылды. Бұл қаражатқа тұрғын үй құрылысының мемлекеттік бағдарламалары мен қаланың ішкі инфрақұрылымының жақсарту жөніндегі жобаларды жүзеге асыруды жалғастыру жоспарлануда. Сондай-ақ сессия барысында қоғамдық кеңестің дербес құрамы бекітілді. Толығырақ бейнематериалда. Семейге республикалық бюджет есебінен 1 миллиард 71 миллион 983 мың теңге сомасында қосымша трансферттер бөлінді. Оның 70 миллионы атаулы әлеуметтік көмек төлеуге жұмсалады. Қалған қаражатты біліктілік санаттары үшін мұғалімдерге қосымша ақы төлеуге, сондай-ақ орта білім беру ұйымдарын қаржыландыруға жұмсау жоспарлануда. Бұдан басқа республикадан бөлінген қаржыландыру Қарағайлы ауданындағы тұрғын үйлерге инженерлік желілер салуды жалғастыруға және Семей су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорынның жарғылық капиталын 308 миллионнан астам теңгеге ұлғайтуға мүмкіндік береді. За счет областного бюджета выделены трансферты. Облыстық бюджет есебінен инженерлік желілер құрылысына 20 миллион 412 мың теңге, Байтұрсынов көшесі бойындағы екі тұрғын үйге инженерлік желілер салуға 100 миллион теңге, Қарағайлы тұрғын ауданда 10 тұрғын үй салу үшін жер учаскесін жоспарлауға 20 миллион теңге трансферттер бөлінді. Сондай-ақ Суық Бастау кентінің су құбыры желісін қайта жаңартуға 100 миллион теңге қарастырылды. Қалалық бюджеттің тек республикалық және облыстық бюджеттерден берілетін трансферттер есебінен ғана толықтырылмайтыны белгілі. Өңірдегі мәселелерді қаржыландыруда жеке табыс көздері аз рөл атқармайды.
Я хочу узнать динамику роста. Мен 19 жылдың 11 айында және осы жылдың 11 айында жеке табыс өсімінің қарқынын білгім келеді. Динамика бар ма? Өсім қандай? Значит, на сегодняшний день, значит, план по собственной... Бүгінгі таңда жеке табыс салығы бойынша жоспар 23 миллиард 628 миллион теңгеге бекітілді. Яғни бұл өткен жылы қарағанда 1,5 миллиард теңгеге өсіп отыр. Бүгінгі таңда 22 миллиард 74 мың теңге түсті. Яғни бізде өткен жылы өсім бар. Біз жоспар бойынша кірістердің өсуін ескере отырып, толық орындауды күтеміз. Бізде 20% өсім бар. Күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша қоғамдық кеңес мүшелерінің дербес құрамын бекіту туралы қалалық мәслихаттың хатшысы Бейсенбек Ақжал сөз алып, депутаттық корпусты тиісті өтініш берген кандидаттармен таныстырды. Олардың ішінде екі зейнеткер және екі қоғам өкілі бар. Талқылау барысында халық қалаулылары кеңестің сапалық және сандық құрамы жөнінде мәселелер көтерді. Преобладает количество пенсионеров. Зейнеткерлер саны басым. Азаматтық қоғамдық кеңес құрамының 47% зейнеткерлер. Қазір бізде өте белсенді азаматтық қоғам бар. Неге олар қоғамдық кеңесінің құрамына азаматтық қоғам мүшелерін қоспайды? Работа в общественном совете не оплачивается. Қоғамдық кеңестегі жұмысқа ақы төленбейді. Бүгінде карантиндік шараларға байланысты жұмыс көп. Неліктен сіз зейнеткерлер дейсіз? Олар да біздің қоғамның белсенді мүшелері. Және өткен кеңесте де қазір де жұмыс істейді. Мен зейнеткерлердің бізде болғанын қолдаймын. Өйткені олар да жалақысыз өмір сүруге және жұмыс істеуге қаражат бар. Ал екіншіден сондай-ақ олар белсенді. Барлық іс-шараларға тіпті карантин кезінде де қатысты. Өз кезегінде ауылдық округтердің депутаттары қоғамдық кеңестің құрамына іргелес елді мекендердің тұрғындарын енгізу туралы ұсыныс білдірді. Кезектен тыс сессияның соңында Семей қаласының депутаттық корпусы ұсынылған шешім жобалары бойынша дауыс берді. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Семей телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. 1-ші желтоқсан күні Қарағайлы шағын ауданында 54 жаңа пәтердің кілті табыс етілді. Бұл жолы халықтың әлеуметтік осал топтары, көп балалы отбасылар мен жетім балалар баспаналы болды. Шара еліміздің тұңғыш президенті күніне орайластырылған. 1-ші желтоқсан Қазақстан халқы өзінің президентін сайлап, тәуелсіз еліміз үшін жаңа дәуір басталған күн ретінде тарихта қалды. Айтулы күні қаламызда үй кезегінде тұрған адамдарға пәтер берілді. Баспана кілттерін қала әкімі Ермак Сәлімов табыс етті. Егемен елдің аз уақытта қол жеткен жетістігі, әлеуметтік экономикалық өркендеу, халықаралық беделінің өсуі тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен тікелей байланысты. Олай болса, бір тұтас бірлігін көзінің қарашығындай сақтаған берекелі халқымыз өткенін мақтан тұтып, бүгінін нақты бағалап, және көз қараспен ел дамуы жолында табанды қызмет жасайды деп зор сенім білдіремін. Бұл күні қоныс тойын атап өткендердің арасында көп балалы отбасылар, аз қамтылған азаматтар мен жетім балалары бар. Олардың кейбірі пәтер кезегін көптеген жылдар бойы күткен. Көптен күткен арманымыз орындалып, бүгін өте қуаныштымыз. Осында бізді қолдап жатқанына көп-көп рахмет. Рахмет айтам, осылай бізге үй беріп, қолдау көрсетіп жатқанына. Балаларымыз қуанышты, міне көп балалы ананың аттарынан рахмет айтам. Балалар үйінің түлегі Марина Панчуковскаяның үй кезегінде тұрғанына 10 жылдан асқан. Бірнеше жыл бойы пәтер жалдап келген оның қуанышында шегі жоқ. Бұл күні оған пәтер кілтімен қатар мердігер ұйым атынан теледидар тарту етілді. Хочу поблагодарить нашего акима. Баспана мәселесін шешкен үшін қала әкімі Ермак Сәлімовке алғыс айтамын. 2009 жылы жетім балалар санатында үй кезегіне тұрған болатынмын. Енді міне тұңғыш президент күні бізге пәтер беріліп жатыр. Алғысымызды білдіреміз, сондай-ақ теледидар бергендер үшін де рахмет айтамыз. Атап өтерлігі, бұл 9 қабатты жаңа үй биыл бой көтерген. Жылы да жайлы пәтерлер заманауи талаптарға сай. Жалпы биыл ағымдағы жылдың соңына дейін қаламызда 252 отбасы баспаналы болады деп жоспарланған. Олардың 125-і көп балалы отбасылар болса, 51-і балалар үйлерінің түлектері, сондай-ақ 76 аз қамтылған санаттағы адамдар. Рысқұм Адвасова, Елдар Рафик, Вайдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.
Сондай-ақ тұңғыш президент күніне орай Жарма ауданында да көп балалы әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлер баспаналы болды. Оларға пәтер кілттерін аудан әкімі Ахметқали Нұрғожин салтанатты түрде табыс етті. Аудандағы игі шара туралы әріптесіміз Қуаныш Рахметоллаұлы тарқатсын. Тұңғыш президент күніне орай Жарма ауданының орталығы Қалбатауда көп балалы әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылар мен мемлекеттік қызметкерлерге пәтер кілттері табыс етілді. Көптен күткен баспанаға ие болған жандардың ішінде мемлекеттік қызметкер жас отбасы Мархабат Жұмағалиева да бар. Бүгінгі 1-ші желтоқсан тұңғыш президент мерекесіне қарсы Нұрлы жер бағдарламасымен үй алдатқанымызға барлығымыз қуаныштымыз. Кезекте тұрған ауыл тұрғындарынан жолысты болсын. Баспана тауқыметін тартқандардың бірі Шарғаласын тұрғыны Гауқар Абдрахманова. Ол отбасымен 10 жылдан бері пәтер жалдап күн көрген. Екі ұлы, үш қызы бар отбасы қыс мезгілінің алғашқы күні Нұрлы жер бағдарламасы арқылы баспаналы болып қуанышқа кенелді. Қазір міне өте қуаныштымыз. Бүкіл жағдай жасалған, үйде ыстық су, суық су бәрі бар, пешмен орнатылған. Жайлы үй беріп жатыр. Рахмет. Алғысымыз шексіз, осындай балаларға да жақсы болды. Кейін үйде өте қуаныштымыз. Сабақ қарауға ыңғайсыз болды, бәріміз бір бөлмеде енді. Сондай болған қазір жақсы. Өздерінің жеке бөлмелері бар балалардың. Өздері сабақтарын қарайды. Ойнағанға да, кішкентай балаларыма да өте ыңғайлы. Айта кетерлік, екі пәтерлі тұрғын үйлер жеке кәсіпкер Динара Исабаеваның қолдауымен Нұрлы жер бағдарламасы аясында салынып, пайдалануға берілген. Бұл өз кезегінде мемлекеттік жеке меншік серіктестік аясындағы тұрғын үй құрылысының дамуының бірден бір жарқын көрінісі. Болашақта ауылдықтар үшін тағы бірнеше үй салу жоспарланып отыр. Пәтерлердің барлығы әрленген, ішінде су, электр жарығы мен кәріз жүйесі тартылған. Келесі жылға біз енді осы Нұрлы жер бағдарламасымен 30 үй салатын деп жасты бастап қойдық. Биылғы бұл келесі жылға 4 үйді Қалбатау ауылында аурухананың қасында салып, қазір ақпан айында ақшасы төленіп, дәрігерлерге береміз. Жыл басынан бері Жарма ауданында Нұрлы жер бағдарламасы аясында 24 үй салынып, 48 отбасы баспаналы болды. Сонымен қатар аудан бюджеті есебінен 25 миллион теңгеге 10 үй жергілікті кәсіпкердің демеушілігімен мүмкіндігі шектеулі жанға бір пәтер сатып әперілген болатын. Қуаныш Рахметоллаұлы, Елжан Мағзұмов, Семей, телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында мал ұрлығына қатысты қырық қылмыс ашылды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Өңір бойынша мал ұрлығына қатысты қылмыстарды ашу және алдын алу мақсатында мал ұрлығы жедел алдын алу шарасы жүргізілген. Оның барысында 660-тан астам шаруа қожалығы, 314 мал мен ет өнімдері саудаланатын орындар және оларды тасымалдайтын 800-ге жуық көлік тексерілген. Нәтижесінде 835 бас мал арнайы орынға қамалып, олардың иелері мал жаю ережелерін бұзу бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Сонымен қатар мал мен ет өнімдерін тасымалдау және сату бойынша 50-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Жедел алдын алу шарасы кезінде облыста мал ұрлығының 11 фактісі тіркеліп, оның 9-ы ашылды. Бұған дейін жасалған 31 мал ұрлығы әшкерленді, дейді Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Сағат Мәдиев. Аймақтағы полиция қызметкерлері 4 күн ішінде мал ұрлаған 21 адамды ұстап, 3 қылмыстық топтың жолын кескен. 101 бас мал иелеріне қайтарылып, жалпы сомасы 33 миллион теңгеден астам материалдық шығын өтелген. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Арнамызға келіп түскен кешкі жаңалықтар легі осындай. Аман сау болыңыздар.